Казахстан. Более 18 миллионов человек. Что мы знаем о тех, кто живет в дальних аулах? О чем они думают, о чем мечтают? Как выглядит их точка на обширной карте нашей страны? Мы ездим по всему Казахстану, чтобы найти людей, живущих в отдаленных регионах, которые скажут нам с экрана: «Я здесь». Слышали ли вы когда-нибудь о казахстанском ауле, заживо погребенном в песках? Об ауле, расположенном на берегу Аральского моря и некогда славившемся богатой рыбой? О людях-рыбаках, которым ради выживания пришлось освоить новое ремесло – верблюдоводство. Старый Ахеспе. 1800 километров разделяют его от Алматы. Именно столько проехала наша съемочная группа, чтобы познакомиться с последними жителями поселка. Сегодня о рыболовецком прошлом Ахеспе напоминает лишь ржавый корабль. Арал с каждым днем уходит все дальше, а пески наступают. Но люди не покидают родных мест. Они живут здесь и верят, что когда-нибудь вернется их любимый Арал, пески уйдут, а жизнь снова наладится. Меня господи, я кому уж не шел на мира. Тұрып жатырмын. Сақа тұрмысқа шықтым 2003 жылдан бері осы жаққа тұрып жатырмын. 2007 жылы бірінші бөпемді босандым. 2007 жылы ұлды босандым. 2016 жылы қызымды тудым ғой. Енем болды, атам қайтыс болған, енем болды. Үлкен енем 103-ке келіп қайтыс болды. Екінші енем де 4-5 жыл болды қайтыс болғанына. Ол күйеуіміз екеуміз, қайынлерім бар, тәтелерім бар жан жақта. Осы ауылда туған сияқтымын ғой мен, былайша осы жақта сияқты менің жақындарымның бәрі былай көп бара бермеймін. Төр күніне барсаң да бір екі күннен кейін уже ауылға қайтқың келіп тұрады. Үйіңе ештеңе жетпейді ғой, өзіңнің үйіңе, бала шағаңның ортасына ештеңе жетпейді. Осы жер маған ұнайды, осы жерде тұрғым келеді. Ауылдың адамдары ұнайды, жақсы ғой, әйтеуір бір бірін әйтеуір жақсы танимыз бір бірімізді. Ауылдың адамдары жақсы ғой бір бірімен. Әйтеуір білмейміз дейміз, бір бірімізге жетпей қалса сұрай қоямыз, ала қоямыз, әкеп береміз деп әйтеуір. Әкеп берсек әкеп береміз, әкеп бермесе қалады әйтеуір. Сөйтіп бір бірімізбен сөйтеміз. Сол жер жақсы ғой ауылдың әйтеуір. Ала тұрасың, әйтеуір бере тұрасың. Қалада өйтіп ала алмайсың ғой біреудің үйіне кіріп кетіп әйтеуір. Жақсы ауылдың сол. Жақсы бір бірімізге кіреміз, аманшылығын біліп тұрамыз ғой әйтеуір. Бәрі түйе сауады, әйтеуір сүтін сатады, бәрінде де бар ғой, түйе бар, мал бар. Балық аулайды. Жылқы сиыр сауғаннан гөрі маған оңай үйтілмеді, біз сиырлар сау алмаймын мен. Шатақ қой. Өзім түйе сауғанды жақсы көремін өзім. Келгелі бүйтіп сиыр сауып көрген жоқпын, өзі үйге келгелі. Түйе сауып келе жатырмын сол түйеден. Қыз кезімде түйе сауып көрген жоқпын, осы жаққа келіп үйренген түйені. Таңертең тұрамыз, сол түйе сауамыз, сол сүтін пісіреміз, шай ішеміз. Қайттан сол түйені жібереміз дейміз, әйтеуір сүттің ыдыстарын жуамыз, әйтеуір нан илейміз, әйтеуір ыдыс бар, үй жинаймыз, әйтеуір қайталанып келе береді ғой, өздеріңіз де білетін шығарсыз ол жұмысты, былай қайталанып келе береді әйтеуір. Thank you.
меня аким балықшы болды. Аким біздің қасында кішкентайынан балық оладық, балыққа ертіп барып жүрді. Артына ертіп мотоциклге салып. Содан кейін әкем шамалы енді есен кіріп жатып, теңіз тартылып. Ал мен кішкентай есімдердің кезінде Арал теңізі тартылған 91-ді есімдедім. Сол кезде осы Арал теңізі тартылып кеткенін осы. Халық азайған бұл жерден көшіп Арал теңізге кеткеннен кейін. Содан кейін мына шамалы кеп су келіп, шамалы балық шығып, халық қайтадан жанданып, есін жинап сөйтті қазір. Содан кейін өзіміз осындай тіршілік етіп қалдық құмның арасында. Өзім алдасанда бір балық олайтын бар. Қазір енді шамалы енді теңізден кішкентай болса да орнына келді дейміз ғой. Қайдан болады шығар ғой сол болашағын бұл жердің енді. Арал теңізіміз келсе, бұрын тартылып кетті Арал теңізіміз. Ол орнына келетін болса, келешегі болады. Арал теңізі деген көне теңіз ғой бұрыннан келе жатқан. Арал деген теңіз жақсы болды. Бекіре, сазан, қаяз деген жайын, тұран, тісті деген болды судақ. Торта, қылыш, бәрі болды мұнда балықтың, неше түрі болды. Көп түрі болды балық, теңіз тасу кезінде. Анау, шыңға соғып атты анау, анау, неше километр анасың. 4 шақырым жерін соны қайтып кетті мынау. Теңіздің жағасында болды. 8-ші класс бітіргенден сол балыққа келдік қой. Балық ауладық. Ол кезде қайта балық бар. Онан кейін ғой жоқ болғаннан кейін, жоқ болып тұрғаны. Ертеректе Арал теңізі жоқ болып кеткен ғой, совсем. Жоқ болған соның астынан сексеуіл нәрсе жыңғыл өскен. Қостырғанда ауға ілініп шығады сол сексеуілдер. Дым жоқ болып кеткен мынаның үстінен. Канал қазып алды ғой, кілең агородқа өздері каналға жіберген ғой. Зиян тиді ғой, құрсын зиян тимей не қалады. Зиян тиді, көп ауру болды, нәрсе болды. Мына киімдеріңді балық қарағанда, ауға қарағанда қиып кетеді теңіз қайтқаннан кейін. Мынаның тұздылығы, ащылығы. Түр жаман болды ащылығы. Сор-сор болып кетеді. Үстің бәрі. Оған қарамастан балға болады, тамақ керек қой, қалай. Бала шағаны асырау керек әнекей. Теңіз қайтқаннан кейін бәрі көшті ғой. Мынау терең қолғасын қалып тұр ғой мынау. Мына жерге дейін қайтты ғой, мына жар ортаға дейін қайтты, туғанадан мына жерге дейін, мына қайыққа дейін, мынадан да былай қайтты. Қайтып кетті түр жаман. Қазір мына тұщы су құйылып жатыр, осырған Сырдария жақсы құйып жатыр. Енді тұщыда баяғыдай емес теңіз. Сол тұсып балық көп мынада енді. Қазір біраз балықтың түрлері бар. Керемет деген мына теңіз ғой, теңіз. Теңіз мына, теңіз өлтірмейді. Түнде салқын болады мына ағаш бөлі тұрғанда. Рахаттан жасасын. Теңіздің салқын сабағы, саясы соғып тұрады лепі. Салқын ауасы. Аралдың болашағы жақсы болады ғой. Мына осы осылай ағып тұрса, осымен плотина, осы осылай құйып тұрса құрмайды балық. Өсіп жатыр ғой жақсы. Халық тіршілік етіп жатыр. Бұрын теңіздің арнасы бойынша ата-бабаларымыз айтқан, біз Есіл келген мына теңізде жүргенде су, мен Есіл келе осы арадан бір шамалы ақ не енді Ағасбеге тақалып ұрттыр дейтін суды көрген жоқпын мен. Бірақ бұрынғы кезде ата-бабаларымыз кезінде болған ол су негізі. Ауылдың қасынан ұрттырған. Жылдан жылға бойынша бірте-бірте азайып жатыр, ол да білінбейді бойынша. Және мен бойынша күнделікті келіп жүрген адамға белгілі болып қалады да ол. Бір 2 метр болса да арнасы түсіп жатыр, 1 метр болсын жылына. Теңіз тартылған сайын қазір балықты азая береді жаймен. Жаймен. Көбейсе әйтеуір халықтың несі несібесі көбейеді шығар деген үміттеміз ғой әйтеуір. Аральское море некогда было четвертым озером по величине в мире. В 1989 году оно распалось на две части – Северное – Малое и Южное – Большое. Вследствие обмеления с Арала исчезли многие виды флоры и фауны, а соленость моря выросла почти в 10 раз. О трагической судьбе Арала, к сожалению, задумались слишком поздно. Никакие меры больше былого моря
не вернут. И лишь Кугаральская плотина, построенная Казахстаном в начале 90-х годов, сохраняет Северный Арал по сей день. Плотина – последний луч надежды, что часть озера все-таки выживет. В селе Агыспе, расположенном близ Малого Арала, некоторые жители до сих пор занимаются рыболовством. На закате они расставляют сети, а на рассвете собирают свой улов. Бала кезінен осы жерде өстік. Мынау біздің ауылымыздың көк теңізі. Осыда ес білгелі, мектеп бітіргелі осы теңізде балық аулаймыз. Ақша табу жағы ол да енді әркімнің өзінің күн көріс не деген сияқты. Мына теңіздің жағасына болғаннан кейін енді осы жазғы күндері түстен кейін кешке таба түстен кейін шығасың теңізге, сетке құрып, ертеңіне азында жинайсың. Одан енді бұйырғанын ертеңіне азында алып шығасың. Сонымен әркім өз бала шағасын асырап күн көріп жатқан бір жағдайы бар әйтеуір Ағаспе тұрғындарының осылай. Бұл жерде ең қиын нәрсе деуге де келмейді. Бойынша бәрі үйреніп қалғасын ба, құмда басады, оған да үйреніп қалған ғой халықсы. Қиын деуге де келмейді. Бойынша енді сырт көзге қарағанда ол қиын сияқты көрінеді. Бізге бір сауатын бір қиын емес ештеңе. Жақсы бәрі. Осы жерде біз туылдық. Есбілгелі осы Ағаспен басында тұрамыз. Есбілгенен осы құм келіп, құм басты, қалықты. Үйдің бәрін басып тұрды осы біздерді. Мүмкін жыл көрмей алды осы құмды ашуға. Мен кішкентай кезімде ауыл үлкен ауыл болды бұл жер. Бұл жер көшелердің бәрі кішкентай кезімде тақыр болды. Бесе бітті бетін. Одан келешек жеме жеме пассивен басай бет құм. Күнде күнде құмды шелікпен тасып шығарамыз. Бассаң құмды. Үйдің төбесіне басып кетті шатырға дейін. Осы мың жыл осыны ашуға келмеді. Бәрі тасып жатты. Жалғыз мен емес. Сосын амал жоқ. Тасисың. Трактор алып келесің, трактормен ашытасың. Иә. Ол қайтадан басып тастайды 10 күннен кейін. Оны тағы тазартасың, сөйтіп ақыретті көреді халық. Сосын шығып жатыр құмнан қашып. Құм басқанда шығады. Есігіміздің алдынан үйіп тауып үйіп тастайды ғой. Соны ашып шығамыз құмды. Осы жер мен жерде шама қиын ғой шамалы енді құмның арасында енді. Күнде борайды. Бораңды көзіңді аштырмайды дейді. Дала шалмай қаласың. Тыңғаннан кейін шығасың. Құмның ішінде борағанақта қаласың. Басқа енді борағанақтыңда көп шығуға істемейсің ғой. Мың жыл осы үйде боласың. Өзі қатты боран кезде адам көрмей қалады бір бірін. Құмның көтерілгеніне қатты. Күн борағанақтарды қала қайтамын ғой үйге қарай. Риска деп. Көтерілемін деген шейін. Бұл жердің топырағы ғой тек басып тұрған тек адамдар борап. Халық көшіп кетті бұл жердің. 50 жылдай тұрды бұл жерде халық. Құм баса бергесін халық көшуге шықты бұл жерге. Келесі жерге. Әкемнен салған үйден бастап осы жерге екінші рет салып отырмын. Енді үшінші рет тағы үй салайын деп отырмын құмнан көшіп. Өзім ағайын тумаларымда көшіп отырған жақта құмнан қашып осы жерден. Үй салдық жылдар жылға. Енді өзім де көшейін деп отырмын. Бұйыртса.
құмнан қашып. Қайлағамыз, құмнан көшіп қашып жүреміз, сені сейміз тасқаған. Құм басып ат жылдан жылға. Бізде көшеміз сені бұл жүрден. Бұйыр қонақта. Мені көшкім білмейтін салы жаңа ол жаққа. Өш жерім ұнайды өзіме. Аняқ жаққа көшкенде білмейді, қалай болатын. Сияқта тұрғым келеді өзімнің. Бірақ көшеміз ғой, түбі бәрі кетіп жатқасын, жалғыз үй отыра алмаймыз ғой. Бесе қалдық қой. Мы ойыр жаққа көшеміз ғой, салынып жатқанша, Есенгүл жаққа. Арманым әйтеуір аман сен отыру бала шағамыздың ортында. Аманшылық болсын әйтеуір, бейбітшілік болса, аман сен осы елде өмір сүрсек, тыныш болсақ деп та, ауырмасақ, солға арманымыз. Жители Акиспе давно научились радоваться тому, что у них есть. Они уже привыкли и к отравленной пестицидами пыли, и к песку, заметающему их дома, и к жгуче-соленой воде Арала. Они не хотят покидать родные края, потому что уверены, море вернется, и их аул снова станет благодатным краем. Местные жители близко общаются друг с другом, и это главное, за что они любят свой аул. Новый Акиспе начал застраиваться 7 лет назад. Сейчас в нем проживает около 300 жителей. Остается только надеяться, что и новый аул не занесет песком. Хотя жителям Акиспе не привыкать, они переезжали уже несколько раз и не боятся, что их снова настигнет песок. Они готовы снести все тяготы, ведь это их родной Арал.